бүгін семей ядролық полигонының жабылғанына 32 жыл қазақстан атым арсеналынан өз еркімен бас әлемдегі алғашқы мемлекет еліміздің бұл бастамасын біркен ұлттар ұйымы жоғары бағалап 2009 жылы 29 тамызды халықаралық ядролық сынақтарға қарсы іс қимыл күні деп бекіткен осы айтулы датаға орай бүгін астанада алқалы жиын өтті оған отандық және халықаралық үкіметтік емес ұйым өкілдері әлемге әлі де, ядролық соғыс қаупі төніп тұрғанын айтады қазақстан халықаралық аренада ядролық қаруға қарсы қозғалысты қолдау және оны ілгерілетуде шешуші рөл атқарады біз қазақстандық делегациямен тығыз байланыстамыз зардап шеккендерге көмек көрсетіп білім берудегі мәселелерді шешеміз арнайы жұмыс тобы да құрылған биыл оны қазақстан басқарып отыр жақсы жаңалықтар күтеміз осыдан тура 74 жыл бұрын кеңес үкіметі семейде алғашқа атом бомбасын сынақтан өткізді қазақ таласы 40 жыл бойы жарылыстан көз ашпады 1989 жылға дейін 456 ядролық сынақ жасалған олардың жалпы қуаты хиросимаға тасталған атом бомбасы қуатынан екі жарым мың есе көп болды соның зардабын тек шығыс қазақстан емес Павладар, қарағанды облыстарының тұрғындары әлі дейін тартып келеді